Бұл Шымкент қаласы нөмірі 90-шы дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп гимназиясының математика пәні мұғалімі Елдос Айдарбеков. Жас мұғалім есеп шығаруда ерекше әдіс қолданады. Саламатсыңдар ма, балалар? Саламатсыздар. Отырамыз. Қанекей, мына жерде дұрыс жауаптарды бір-бірімен сәйкестендіру керек. Мысалы, мынау а квадрат плюс 4 а плюс 4 деген қайсы бөлікке сәйкес келеді? Мына жақтан дұрыс жауабын тауып сәйкестендіреміз. Қатып қалған қағида жоқ. Қиын формуланың өзін қызықты қалыпқа құйып, түсінікті тілмен жеткізуге тырысады. Мақсаты ережені мүдірмей жаттату емес, оқушылардың логикалық ойлау дағдысын дамыту. Болды ба? Жарек, қанекі жауабын тексерейік, сәйкестіктерін байқайық. Кішкене кіріп ташайын. Барлық белгілер бір-біріне сәйкес келді ма? Барлық белгілер бір-біріне сәйкес келді, жарайсыңдар, сіздер өте дұрыс орындадыңдар. Есептерді бір-бірімізбен таласып, шығарып, ағайға тексертеміз. Ағай қатеміз болатын болса үнемі түзеліп беріп тұрады, және түсіндіріп жіберіп, одан басқа қосымша есептер беріп тұрады. Соның арқасында біз көп деген жетістіктерге жетіп, қазіргі кезде дамысында отырмыз. Енді мектебіміз дарынды балаларға арналған мектеп, және сонымен қатар жай сыныптарға бар. Біздің енді оқушылармыз жай сыныптарға да, дарын сыныптарға да аралас. Бас қатырғыштар қазір әрқайсысына бір бөлігінен таратамын, иә. Факультет сабақтарды қолданып жүрміз ғой. Мысалы, мынадан енді мынаны көрмеген шығарсыңдар. Осылай бір-біріне құрастыра отырып, бір кубтың формасына келтіру керек. Және сол сияқты әрбір мынандай неде элементтері бар. Мысалы, мынада шеңбер тәріздес, иә. Осыны мына жіпті ешқайсысын шешпей, мына кольцоны шеңберді босатып алу керек. Қазір осы сияқты әрқайсысына бір-біреуден таратамын. Сабақтың соңына дейін кім жылдам шеше алады екен, иә? Жаңашыл ұстаз, кейін сол жаңа әдіс тәсілдерімен көптеп бөлісіп отырады. Өзінің түрлі оқушыларға қолданатын логикалық ойындары бар. Темір берейін ба? Мына кольцоны шешіп алу керек. Куб та? А деген әріпте мына темірді шешуім керек. Жетеді. 1064-і бар. Ешқандай жіпті үзуге, шешуге болмайды, тек қана бір әдіс қолдану арқылы, иә. Қиын ба екен? Оны өткенде бір оқушы шешкен еді ғой. Бұл мына нәрседен шыққан, оқушылардың арасында кубикті құрастыру, олардың бірнеше түрлері бар. Оқушылар бір-екеу әкеп, ағай, мынаны құрастыра аласыз ба деп, мен оларды кішкене уақытпен құрастырып берген кезде, олар кейбір оқушылар үйретіңізші деп, кейбір оқушылар өздерінің жолдарын айтып, осы нәрседен басталып, тағы да осындай қолмен ұстап отырып, бір ойды жаттықтыра алатын, әрі анау саусақ қимылдар арқылы, әрі анау ой арқылы бір ақыл ойды дамытатын бір нәрсе іздедім. Қазақстанда қай жерде де сатылатынын қарастырдым. Сөйтіп келіп, мына интернет магазиндердің ішінен тапсырыс беріп, сол арқылы қазір оларды оқушылармен факультет сабақтарда немесе сабақтың бір арасында беру арқылы ол пәнге деген қызығушылығын арттырдым. Әрбір бас қатырғышты шешкен сайын оқушы өзіне бір сенімділік алады. Мысалы, мына бас қатырғышты қазірге бір ғана оқушы шеше алған. Оқушылар бұны қайттан шешкен бас қатырғышты қайттан орнына апарып құрастыруға да үйренеді. Бұл енді әр бас қатырғыш әртүрлі, оның шешу жолдары да әртүрлі. Оларды оқушылар әр есте сақтап қалғысы келеді, ал есте сақтау қабілеттерін де дамыта алады. Әртүрлі жолдарды ойластыратын болады. Ешқандай, мысалы, күш қолданбау керек, тек қана айла әдіс қолдану керек, тәсіл қолдану керек. Жаңа нәрсе үйрену ми жұмысын жақсартады. Шымкенттік оқушылар шартараптың жұмбақтарын шешуде. Елдос мұғалім дүние жүзі балалары бас қатырған математикалық ойындарды назарда ұстайды. Кейбір логикалық сұрақтардан мықты оқушылар болады. Оқушыларға Финляндияның бір вирус қайналған бір есебін қазақшалап қойып бердім. Орта Азияда ешбір оқушы есептер таба алмаған екен. Соның жауабын
алдыңғы жылы бітіріп кетті ол оқушымыз мектепті. Сол оқушымыз ойланып тауып берген кезде мені қаттан қалдырған. Оқушылар ондай бас қатырғыштарды немесе бір логикалық сұрақтарды шешуге өте құмар болады. Тіпті біреулері мен мынандай сұрақ қояйыншы деп өздері тақтаға сұранып отырады. Және оны ешбір оқушы таба алмаған сұрақты бір оқушы тапса, ол оқушы сол күні ең бақытты оқушы болып жүреді сыныпта. Сабақтарды түсіндірген кезінде адамның көңіл күйін көтеріп, барлығын түсіндіріп, ешқашан ұмытпайтындай әсер қалдырады. Көп деген мәліметтерді айтады, біз сабақта өткен кезде қызығушылықпен отырып, одан ары талпынып үйренгіміз келеді. Жаңа тақырыпты жадыда сақтаудың өз сыры бар. Елдос ұстаз жапондық тәсілді таңдапты. Мынау жапондық әдіс дейді ғой. Ең бірінші шығарып келген оқушыға екінші оқушы келіп жұмысын тексертеді. Үшінші болып шығарған оқушы екінші шығарған оқушыға барып жұмысын тексертеді. Дәл солай оқушылар бір-біріне өздеріне үйрете отырып тақырыпты меңгереді. Барлық оқушыға өзін түсіндіріп шықпай, бір оқушыға түсіндіру арқылы басқа оқушыларға, ол оқушылар бір-біріне түсіндіру арқылы оқушының күшін пайдалануға болады. Және оқу материалын басқа оқушыға түсіндірген оқушы ол материалды ешқашан ұмытпайтын болады. 6-та 50-ші есептен бастап дәптерімізге орындаймыз. Және 4 оқушыны тақтаға шығарайық. Кімдер шығады тақтаға? Қалғандарымыз орнымызда шығарамыз. Мен тақтамен тексеремін. Тоғызға дұрыс, бұнда 6 AX дұрыс болды. Білім сапасы мұғалімнің ізденісінде. Елдос Сейділда ұлының теорияны тәжірибеге ұштастырған тың тәсілдері табысты жүзеге асқан. Балалар математика пәнін асыға күтеді. Елдос ағай беретінге білген кезде барлық сыныптар бізден қызғанып, Елдос ағай керемет қой деп барлығы мақтап жатса да, біз қуаныштымыз, бізге осындай керемет ағай береді. Егер де істей алмай жатсақ, ағайдан көмек сұраймыз. Ағай түсіндіріп көмектеседі де, соған ұқсас басқа логикалық тапсырма беріп отырады. Сол арқылы біз өзіміздің ойымызды шынықтырып, ақылымызды жақсартамыз. Елдос Айдарбеков жас мұғалім. Ұстаздық қызметті атқарып келе жатқанына 9 жыл болды. Осы уақыт аралығында ол мәртебелі мұғалім болудың өзіндік формуласын тапқан. Оқушыларға қатты ұрса алмаймын, бірақ талап ете аламын. Талап еткен кезде оқушы орындай бастайды, бірақ оны мен мақтау арқылы немесе бір жетістікке қарай сүйреу арқылы алып келемін де. Ұстаз болу ол бала қуанышынан ләззат алу деп айтар едім. Ең алғашқы сабағымда сол жердегі ұстаздардың, сол жердегі әріптестердің ақылдарын тыңдай отырып бірінші сабақты өткізген сәтін есімде. 5-ші сыныпқа кіріп тұрмын. Оқушыларды жаңағы босаңсытып алма, оқушыларды өзіңе тарта біл деген сияқты ақылдарын тыңдай отырып мен бірінші сабағымды өте қатал мұғалімнің образымен бастағам. Ал келесі сабақтарда мен түсіндім, оқушылармен олай сабақ өте алмайды екен. Оқушыларға өзің жақын болған кезде ғана оқушылар саған жақындайды екен. Сондықтан мен жоғары оқу орнында өзімнің Сұлтанбек Тұрлыбек деген ағайым бар. Сол кісінің негізгі әдістерін қолданам. Сабақта үнемі күліп өтетін, кез келген студентпен әзілдесе алатын. Сол сияқты мен де оқушыларды әзілге тарта отырып сабақта түсіндірудің методикасын сол жерде өзімді сол бағытта сабақ жүргізуге шешім қабылдадым. Содан бастап мен қатал мұғалім емес, мен қызықты сабақта күлдіріп өте алатын мұғалімге айналуға тырыстым. Яғни мен мұғаліммін деген бір қатып қалған қағидамен емес, оқушылармен өте еркін сөйлеседі. Оқушыларға есептерді барынша өмірмен байланыстырып, жеңіл жақтармен түсіндіруге тырысады. Жалпы оқушылар бұл кісіге деген көзқарасы өте жақсы. Біздің ағайымыз өте жақсы ағай. Үнемі есептерді мысалдармен, қызықты әзілдермен түсіндіреді. Былай айтқанда, қиын есептердің өзін барынша бәрін жай есептерден бастап, сосын қиындырап, күрделендіріп, бәрі сосын күрделі есепте оңай есепке айналып, біз осылайша барлық есептерді жақсы түсінетін боламыз.
sizden bunda kanday kateliktir jüvelgen? Kendine kol götürüp. Temirlan, ne tabi? A plus b kvadrat orna A ten. A kvadrat kusulgan 2 A b, susun b kvadrat bulgen. Bu cazı kate 2 kalp etken. Öte dursa etmez, ne balar hem onda? B'nın kvadratı cazılmay kalgan ekene. Okuşunun kızıqışılığı, onun jağı mengeru dengeyi алдыңғы тақырыптардан меңгере алмағандығының кесірінен пайда болады. Яғни бір тақырыпты түсінбеген оқушы келесі тақырыпты да дұрыс түсіне алмайды және ол оқушының біртін-біртін қызығушылығы төмендей бастайды. Сол үшін оның біріншіден диагностика жасап, оқушының қай тақырыптардан кемшілігі бар, соны анықтап, қосымша жұмыс жүргізу керек. Қосымша жұмыстың нәтижесін оқушы байқаған кезде оның қызығушылығы қайтадан ояна бастайды. Есеп ермек үшін берілмейді. Баланы жүйрік ойлауға, жылдам шешім шығаруға баулайды. Сандардың сырын ұққан Елдос Сейділда ұлы математикаға кездейсоқ келмеген. Бала кезден көбейту кестесін жадысына түйіп өскен мұғалімнің баласы. Мен өзі көп балалы отбасынан шыққанмын. Отбасымызда барлығы да педагогтар. Соның ішінде енді анам өзі математика пәнінің мұғалімі, әкем еңбекке балу технология пәнінің мұғалімі. Өзім енді сол педагогтардан үлгі алып, отбасымыздағы нені жалғастыра отырып, осы педагогика саласына келдік. Математиканы оқымауға біз үшін енді сәл ұят нәрсе болды. Анасы математик бола тұрып, математиканы білмейді деген сөзді естімеу үшін біз математиканы жақсы оқуға тырыстық. Біз енді кішкентай кезімізде көбейту кестесін жаттаған кезімізге дейін есімізде әпшелеріміз көбейту кестесін жаттады. Кешке әкемізге көбейту кестесін сұраған кезде мүдіріме айтып беруіміз керек болатын. Дәл осылай кейінгі жоғары сыныптарда анам өзі жаңа олимпиадаға дайындады. Одан кейін ОБТ-ға да анам өзі дайындады. Осылайша енді математикаға қарай бағыт бұра бастады, математиканы жақсы көре бастады. Кейін жоғары оқу орнына түскеннен кейін де оның математиканың түрлі қызық есептеріне жолықты. Елдос Айдарбеков мұғалімдер арасында өтетін олимпиадалардың тұрақты қатысушысы. Жақында ғана кезекті жарыстан жүлдемен оралды. Екі жылдан бері жалпы математика пәндерін алған мұғалімдер олимпиадасына қатысып жүр. Облыстан бұдан екі жыл бұрын бірінші орынды алған республикаға барып қайтты. Биылғы жыл мысалға қазір республикалық математикалық регатта олимпиадасына қатысып, үшінші орынды алып қайтты Шымкент қаласынан қатысып. Оның ерекшелігі команда бойынша қатысасың, арнайы төрт турдан, арнайы бекітілген уақыттары, арнайы өзінің ережелері бар. Бізде енді биыл қалалық кезеңнен ұйымдастырып, Шымкент дарын орталығы жүйріктеп төрт мұғалімнен бір команда жасалған. Сол төрт мұғалім Атырау қаласында өткен республикалық математикалық регатаға барып қатысып, үшінші орынмен оралды. Ол жерде олимпиада енді қатысып жүрген ұстаздарымыз жақсы біледі. Оның сұрақтары күрделі әрине, бірақ ерекшелігі оның уақыты өте қысқа беруі. Мысалы, бірінші турда бір командаға үш есеп алып келеді, қиындығы бар, және оған 10 минут уақыт береді. 10 минуттың ішінде шешіп үлгермедік, үлгермесек балымыздан айырыламыз дегендей. Аз ғана уақыттың ішінде жұмыс жасап үлгеру керек болады. Кеше мысалға республикалық олимпиадаларға қатысып келген қиындау есептерді бірге талдаймыз, мына есеп былай шығарсақ болады дегендей. Иә, бұл байқаулардың пайдасы сол мұғалімді шабыттандырады, қамшылай түседі дейді ол. Әрбір осындай байқаудан кейін ұтылып қалсақ, мен мына жағым дамытуым керек екен деп шешім қабылдап келеміз. Мұғалім әрдайым даму үстінде болу керек. Бұл олимпиадалар мұғалімдер үшін де, оқушылар үшін де қозғаушы күш болып тұр. Халықаралық, республикалық жетістіктер және бірнеше оқушыларды пәндік олимпиадаларға қатыстырып, бірнеше жетістіктерге жетіп отыр. Сөйтіп айта беретін сұрақтар өте көп. Оқушылары қалалық, облыстық деңгейдегі білім бәйгелеріне қатысып, жүлделі орындарға ие болған. Өзі де марапаттан кенде емес.
Üzdük jas pedagog 2019 yılı alğımız. Bu endi respublikalıq olimpiadalarga jäne oblıstıq olimpiadalarga katısqan jetistigimizdiñ negizinde berilgen tösbelgi. Yeldos Muğalim tırnektep jinağan töl täsilderi men әдістемелерін топтастырып, жинаққа жүк қылыпты. Қазір жас ұстаздың жаңашыл үлгілерін күллі республика мектептері қолданып жүр. Алғашқы кітабымыз басшымыздың қолдауымен шыққан алғашқы. Бұл жерде математика 5-11 сыныптарды да ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындыққа арналған 5 сыныптан 11 сыныпқа дейінгі барлық тақырыптарды қамти отырып, есептер жинағы өте ең жеңіл есептен бастап, күрделі есепке дейінгі аралықтар деңгейі бойынша сұрыпталған. Бұл енді өзіміз мектептен тыс бітіруші сыныптарды оқытуға дайындаймыз. Сол жерде біз алдында өзімізге қолданатын ақпараттар ретінде бастағанбыз. Кейін бұл қала көлемінде таралды, кейін облыс көлемінде сұранысқа ие болып, облыс көлемінде таралып кетті. Ауыл аймақтарының барлығы сұрап, телефонымыз табылды дегендей. Енді бір кітаппен тоқтап қалмайық дедік. Қасымызға тағы басқа да әріптестерімізді қосып алдық. Мәжит әпкемдер бәрі тұр. Енді математикалық сауаттылық бұл пән ретінде мектепте оқытылмайды. Бірақ ұлттық бірыңғай тестілеуде функционалдық сауаттылық, математикалық сауаттылық және жалпы ойлау қабілетін, есептеу қабілеттерін анықтау үшін тестілеуде пән ретінде бар. Бірақ мектепте оқытылмайды жеке. Сондықтан бұның тақырыптары, есептері, сәл ақпараттар тапшы болғандықтан қажеттіліктен келіп шыққан кітап. Мынау енді соңғысы 2022 жыл 202 бет қылып әдейі бір ырымдап дейме солай шықты. Бұл жай ғана бұл логикалық есеп қылғым келмеді. Себебі мен жаңағы басқа тырқыштарды алып келгеннен кейін барып біраз ойға келгеннен кейін жай ғана есептеу емес, бір ойлау дағдыларын қалыптастырайшы деген ниетпен мынау математика ақыл ойды реттейді дейді ғой, сол сияқты ақыл ойды реттейміз деп ат қойып бұл жерде де кішкене логикалық есептер тоқтамасы авторлық бағдарлама. Бір мәтінге байланысты бір жағдайды толық қамти алатындай 5 сұрақ береміз. Сол жағдайды толық жан жақты есептеп, жан жақты ойластырып шығатындай. Бұл деген оқушының шығармашылығын арттыратын дүние. Сонымен қатар ОЧСБ немесе ПИЗА тапсырмаларының негізінде соларға ұқсастырылып жасалған. Артында байланыс нөмірлері мен байланыс нелерін көрсеткенбіз. Сол бойынша бірінен кейін бірі сұрастырып келіп алып кетіп жатыр. Алдын пошта арқылы Павлодарға және Таразға, аса қалаларға да алып кетіп жатыр, салып жіберіп жатырмыз. Бұл әдістемен құралдар оқушыларға өте пайдасы зор деп айта аламыз. Яғни оқушылар өте негізі басқа сабақтарға қарағанда математикаға, яғни логикаға өте жақсы қызығады. Сабаққа өте тиімді, әсіресе сабақтан тыс элективті курстарда, қосымша сабақтарда оқушыларға пайдасы өте зор. Математика ой еңбегі, ал ой азығы оқу. Елдос мұғалім бала оқытқан ұстаз, әрі білім алуға құштар шәкірт. Бұл Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университеті. Мен мұнда биыл магистратураға түстім. Мұнда аптасына 5 рет түстен кейінгі уақытта сабақтар қойылған. Қазір ғылыми жетекшімен бірге диссертациялық жұмысымыздың тақырыбын талдауға келе жатырмыз. Бұған бен білім жетілдіру институтына барып, сол жердегі курсқа келген математика пән мұғалімдерімен сауалнама өткізесіз, сосын жаңағыдай белді тәжірибелі оқытушылармен сұхбат жүргізесіз мұғалімдермен. Менің диссертациялық жұмысымның тақырыбы геометрия курсындағы стереометрия бөлімін цифрлық сауаттандыру арқылы оқыту әдістемесі. Бұл тақырыптың өзектілігі стереометрия курсындағы мынау көлемді фигураларды
оқушыларда дұрыс елестету, олар жайлы дұрыс түсініктерді қалыптастыру, оның элементтерін бір-бірінен дұрыс ажырата алуға көмегін тегізу керек. Алдымызға қойған мақсатымыз кеңістіктегі фигураларды елестетіп арқылы есептерде олардың қасиеттерін дұрыс анықтай алуға үйрету. Осы сауалнамалардың нәтижесінде осы кемшіліктердің бар екендігі анықталып отыр. Балдар неге ол стереометр курсынан қашады? Балдар соның есептерін шығарудан қиналады. Өйткені осындай қол жетімді нәрсе бізде бола тұрып, оның дидактикалық тұрғыдан, әдістемелік тұрғыдан соның зерттелмеуінен олар жүйелі түрде сабақта пайдаланылмай жатыр. Қазір мысалы заманауи технологиялар, цифрлық ресурстар, соның ішінде қазір қолданбалы пакеттер бар да, осы геометриялық фигураларды кескіндеп, оларды көз алдында айналдырып көрсетуге болады. Тіпті қазір мынау виртуалды реальность дейді, кәдімгі фигураның ішіне бала кіріп кететіндей мүмкіндіктер. Міне осы мүмкіндіктерді қазір біз дидактикалық тұрғыдан дұрыс негіздеп, соны сабақта пайдалану жағының әдістемесін жасайтын болсақ, бұл курсты оқытудың нәтижелігі артатын болады, білім сапасы артатын болады. Зерттелген жұмыстың енді қолданысқа алып келуіміз керек болады. Оның тиімділігін егер біз дәлелдей алсақ, эксперименттер арқылы оның жағы екі сыныппен зерттеу жұмыстарын жасай отырып оның тиімділігін дәлелдей алсақ, бұл әдістеме өзінен өзі сұранысқа ие болып шыға келеді. Сол кезде сұранысқа ие болған әдістеме біртін-біртін қолданысқа енеді. Теориялық зерттеулермен қатар эксперименттік жұмыстар міндетті түрде жүргізіліп, қазір айқындау эксперименті бітіп, 90-шы мектепте параллель сыныптарының екеуін эксперимент сынығы, екеуін бақылау сынығы алып отырмыз да, соның эксперимент сынығында біздің әдістеме бойынша сабақ өтіледі де, ал бақылау сынығында бұрындағы әдістемені өтіп отырады. Сөйтіп, ең басында білім сапалары тексеріледі, кейін арасында бір тексеріледі, соңында бір тексеріледі. Сөйтіп, олардың қаншалықты біздің ұсынған экспериментіміз тиімді болды. Міне сол ғылыми түрде дәлелденеді. Егер осындай дәлелденіп, оның тиімділігі негізделетін болатын болса, онда біз оған арнайы әдістемелік құралдар қазір дайындап жатырмыз ғой. Осы құралдар арқылы басқа мектептерге де енгізілетін болады осы әдістеме. Математика ғылымдар патшасы деген қанатты сөз бекер емес. Біздің әлем кеңістік пен уақыт барлығы саннан тұрады. Бүгін нешесі? Туған жылыңыз қайсы? Бағамдасақ, өміріміз сандармен сабақтасқан. Және оның ұшы қиыры жоқ. Есепке үңілген сайын адамның ақылына таңырқай түсесіз. Адамдар оны, жаңағы ғалымдар қалай осыны ойлап табалған деген нәрсе қатты таңғалдырды. Мысалға, қазір мынау магистратура бағытында оқып жатқан кезде Хиви Сайт деген ғалымның мынау интегралдық әдістерді операциялық әдістермен мүлдем басқа әдістермен шығарудың әдістерін ұсынған болса, осы әдістерді қалай ойлап тапты деген нәрсеге өте қатты таңғалдырды. Осындай таңғалдырыстар одан сайын қызықтыра түседі да, оны тағы не істеуге болады, бұны қалай ойлап тапты деген нәрсеге үнемі жауап іздеп жүреміз. Бір ғажабы, бұл дүниеде әр нәрсенің өз есебі бар. Уақыттың, жастықтың, тіпті әр күннің, қалтаңыздағы ақшаңыздың да. Тек есепсіз дүниеде ғана қадір жоқ. Олай болса, кімнің есебі түгел дерсіз? Әлбетте білімдінің. Ал білімді ұрпақ тәрбиелеу, білікті ұстаздың асыл мұраты. Ұстаздың миссиясы ол тек қана білім беру емес. Ол деген тәрбие беру. Әл-Фараби атамыздың айтқандай, тәрбиесіз берілген білім адамзаттан қашшау дейді ғой. Білім адамға қажет не үшін? Адамның өмірін жеңілдету үшін, адамның өмірін жақсарту үшін. Сондықтан білімімізді бір жақсы бағытқа бағыттай алатындай бір тәрбиені қосып беруіміз керек.